Араб-Израиль қақтығысына қандай да бір нүкте қою міндетін таяу шығыс төрттігі орындай алмады. Сондықтан Палестина оны 6 тараптың көмегін шешуді ұсынып отыр. Яғни 5 қосу 1 Иран форматы аталмыш мәселені оңтайландыруға әлде қайда қолайлы екен. Әсіресе бейбіт келісім жүргізуде бұл тәжірибенің берері көп. Еске сала кетейік, төрттікке Ресей, ақш, еуроодақ және біріккен ұлттар ұйымы кіреді. Ал алтылықта осы Ресей мен ақш пен қатар Қытай, Ұлыбритания, Франция, Германия және біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі мүшелері кіреді. Саясаттанушылардың айтуынша, соңғы формат Араб-Израиль қақтығысын шешуге өте қолайлы. Иран мен жасалған келісім 5 қосу 1 форматының қаншалықты тиімді екенін көрсетті. Сондықтан дәл осы тәжірибені Араб-Израиль қақтығысына да қолданғанды дұрыс деп санаймын. Ал қазіргі төрттік ештеңе жасай алмады. Әсіресе ақш барлық жұмысты тоқтатып тастады. Ал Палестина халқы соғұрлым бейбіт шешімге мұқтаж болып қала берді.